Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы Алтынсарин ауданында жүйелі жүзеге асып келеді. Әсіресе мемлекеттік тілдің қолдан саясын кеңейту бағытында атқарып жатқан істер ауқымды. Қолға алынған жобалардың бірі «Тіл шебері 2021» байқауы. Коронавирус пандемиясы кезіндегі шектеулерге қарамастан Алтынсарин ауданының бірқатар мекемелер жұмыстарын тоқтатпай шығармашылық белсенділігін жаңа қырынан онлайн тұрғыда көрсете алды. Мәселен, аудандық тілдер дамыту орталығы бірқатар танымдық іс-шараларды өткізді. Осы сөзімізге дәлел ретінде мұнда жақында «Тіл шебері 2021» үш тілді жете меңгерген жастар арасындағы аудандық байқау өткізілді. Бұл аудандық байқау болатын. Соның ішінде бұл байқаудың ерекшелігі сол, бұл қазір елде алып жатқан жағдайға байланысты бұл қашықтықтан өткізілді. Ал байқаудың негізгі мақсаты аудан тұрғындарының тілді меңгеруге ынталандыру және олардың осы ынтасын қолдау, яғни және де тілді білетін азаматтардың деңгейін анықтау болатын, және де осы рухани жаңғыру аясында олардың рухани құндылықтарымызды дәріптеу. Яғни көздеген осы мақсаттарды жету үшін біз кезең-кезең қылып осы тіл шеберін үш кезеңге бөліп қарастырдық. Қатысушылар, үміткерлер өздерінің қатысуға ниет білдіруіне байланысты біздер сосын кезеңмен өткіздік. Қашықтан онлайн түрде өткізілген байқау қатысушылары бірнеше кезең бойынша сайысып, өздерінің мемлекеттік тілді қаншалықты меңгергендігін көрсете алды. Үздік шыққандар арнайы марапаттарға ие болды. Яғни бұл қашықтықтан болғандықтан біз алғашқы несін олар өздері туралы бейнеролик түсіріп жіберген болатын үш тілде. Осы сатыдан өткен келесі кезеңге өткендерді бұл біз келесі кезеңді ой танам деп алдық. Келесі екінші сатыға, яғни соңғы осы неден іркілмей сүрініп өткен біздің қатысушыларымызды шығарып, және ол туралы Zoom платформасына тікелей, яғни сөзге жүйріктігін, ойға жүйріктігін байқадық. Қорыта келе қазылар алқасы осылардың ішінде жеңімпаздарды анықтап, өздерінің және марапаттауын және сыйлықтарын табыстады. Коронавирустық шектеулер кезінде аудандық кітапханаларда жұмыстарын тоқтатпады. Әлеуметтік желілердегі парақшалар мен ресми сайттар арқылы онлайн оқулар ұйымдастырып, келушілер санын азайту арқылы қашықтан жиындар, конференциялар өткізді. Аудандық мәдениет үйі күрделі жөндеуден өткізіліп, халыққа қызмет көрсетуде. Аудан тұрғындарына арналған түрлі үйірмелерді топтастырған мәдениет ошағының есігі әрқашан айқара ашық. Данияр Шайынғазин, Мырзабек Жұманов, қостанай арнасы.